Bugün 15 sentyabr 10 günden beri kelip jürmiz. Yani 4-5 sentyabrdan beri şol mektep meselesi boyunca dau bolup atırdı da. Bir keldik jinalsta dedi, tağı bir keldi, jok dedi ministrde Nurumbetov Ahmet ağanı. Mine kabulau ganası, mine de tablitsası bolu kerek. Министр кем, замминистр кем кабылдоо кашан болады, кай убакта саат нечеде нечеге чекем деген. Яны башка мамлекеттик мекемелерге, органдарга барсаңыздар, сүйдү таблицасы турат кабылдоо. Кимдин кабылдоо кашан? Энди азыр күнүнүн күтүп отурдук. Бүгүн жок энди. Жаңы бүгүн айтып отурду, биринчи күн кабылдоо дейт. Иштемага туура эмесби? Ушуна Кешереста енді бірінші күн енді аз өзің сам тастықлайсың ғой неше күннен бері кеп жүргенімізді. Бірақ енді сіздер мұражайдың бойынша жығыманшы мектеп мәселесі бойынша официальный жауап қаты бармаған. Енді ол мен бағанағы айтып отқанымда ұшын ондай да. Мен ол жауап қатыңызды күтуге мен қарсы емеспін да. Ата-аналардың бағанағы айтқанындай 4 сентябрьде оқу басталған болса, бүгін 15-і, тура ма? 15-і. Қазір сол бірінші класқа баратын балалар 10 күн оқудан қалды да. Сол соған жаным күйіп отырды. Енді мына ата-аналар бар ғой, мына ата-аналар. Күнде маған звоно кетеді де. Маған звоно кетіп айтады. Мұстафа дейді, енді мен не де? Дұрыс енді ата-аналарға да тез тәртіпте жауап берілгенде баласы 25 мектепте оқыр, енді екі мектеп бір жерде жайласқан. Ол жерде енді бұл жағынан 5 бала, бұл жағынан 10 бала үшін класс. Иә, енді ол жақсы болсын, мен не емеспін, қарсы емеспін. Айта жағы, 20-ші мектептің директорының орынбасары ұсыныс берген. Феврал айында берген, март айында берген, айтып отырды, 7 балаға баста бердім дейді. Видеода да бар, менде өзімде айтып қойыпты да. Сол, айтайын деген, енді неге сол уақыттан бері әрекет етпеді деймін де, сол бір класты ашуға. Қазір 16 балаға жеткен, жаңағы қазақ класқа 16 балаға. 16 бала жеткен, енді бірақ енді жағдай бөлініп кетіп отырыпты. Мен сізге ешқандай нем жоқ. Кеше де жаңағы замминистрге келген уақытында жаңағыдай күш көрсетулер болған. Жаңағыдай милиция шақырамын, түсіруге болмайды, сотқа беремін, тағы бір зат деген. Енді бұл білмендіру министрлігі болғаннан кейін тәртіп інзам үшеуде масалану керек та, тура емес па? Жақсы, онда азымыз күттім, қазір тиісті қане келеріміз. Кеше ол Гарановға да шықтым алдында 1-2 күн бұрын. Ұзат апам еді, оған да шықтым, ол айтты, мен қолымнан келмейді, оның келсе министр деп шешеді деді. Ахмет ағаң оны шешеді деді. Мен содан кейін сол болып тұрды. Жақсы, бүгінше де күтуге енді әзір ата-аналар айтып отырды, кешігіп жатырмыз дейді. Енді анық не қылса бірінші күнге шейін күтеміз енді бірақ. Енді жаңағы сіз айтқандай қабылдау деген. Одан кейін айтқандай да сол мінерге ілтимас ертең районнан келетілер бар, енді тура емес па? Министр кім, замминистр кім жазып қойсаңыз, қабылдауын басқасы. Сөйтіп мінеге келген уақытында мынандай босқа күтіп отырмай. Келген уақытында жаңағыдай түсінеді, бірінші күн келу керек екен ғой дейді, болды. Рахмет сізге.